Жалпы тауарлардың заңсыз тасымалы Еуразиялық экономикалық одақтың тиісті деңгейде дамуын тежеп отырған түйткіл. Одаққа мүше елдердің көшбасшылары бұған дейін осы мазмұндағы пікірлерін бір емес, бірнеше мәрте айтқан болатын. Ресей басшысы Владимир Путиннің контрафакт және контрабанда заңды түрде жұмыс істеп жүргендерді қолдау мақсатында қабылданған мемлекеттік шараларды тиімсіз етеді. Нарықтың 1/3 бөлігін заңсыз өндірілген және заңсыз кіргізілген тауарлар құрайды. Бұл өзекті мәселе дегені бар. Ал Беларусь президенті Александр Лукашенко биік мінбенің бірінен Еуразиялық экономикалық одақтың нарығы жекелеген елдің нарығы емес. Ең бастысы осыны түсінуіміз керек. Бұл ортақ нарық және оны дамыта отырып, біз кез келген санкцияларға төтеп беріп экономикалық текетіресте жеңімпаз бола аламыз деп мәлімдеген болатын.